Біркен Араб Әмірліктері Қазақстан экономикасына қомақты инвестиция салуға ниетті. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында Астана қаржы орталығы мен аталған елдің Альмир компаниясы арасында келісімшарт жасалды. Яғни Әмірлік Қазақстандағы білім, денсаулық, энергетика, мұнай мен табиғи газ, түсті металлургия салаларына, агроөнеркәсіп пен туризмді дамытуға қаржы құяды. Қос тарап бірге отырып, ұзақ әрі нәтижелі жүйелі жұмыстар атқаруға уағдаласты. Бұл Қазақстанның 30 жыл ішінде шетелдік инвесторларды қызықтыра алатын қуатты мемлекетке айналғанын кепілі. Мен 5-6 жылдан бері Қазақстанға іссапармен жиі келіп жүрмін. Яғни Қазақстандағы экономикалық ахуалды жақсы білемін. Қазір инвестиция салуға өте ыңғайлы кезең. Бізден бөлек 5-6 өзге де серіктестеріміз біраз жылдан бері Қазақстанмен бірлесе жұмыс істеп жатыр. Қанша қаржы бөлетініміз әлі нақты белгіленген жоқ. Бірақ ең мықты мамандарды жұмылдырып, ең мықты технологиялық мүмкіндіктерді пайдаланатынымыз сөзсіз. Бұл компанияның өкілдері, бір өкілі осы Қазақстан Республикасының Иордания мемлекетін елші ретінде 5 жыл жұмыс істеген. Сондықтан ол Қазақстанды өте жақсы біледі. Ал екінші генерал директоры осы бізді Астана Экспо 2017 жылы өткен кезде бір жыл осы экспо басқарған, осы Қазақстанды нарығын анықтаған.